4-cü mamır Almaty garnizonunda 2022 yılın 6-cı qaңтарында ол жарақатынан қайтыс болған марқұм Ердар Тимебаевқа оқ атты деп айыпталған Серікбол Мұратқанның ісі жүріп жатыр. Айыптаушы прокурор мен тараптардың қорғаушылары дәлел ретінде қанды қаңтар кезінде Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің 18-де 404 әскери бөлімінен келген 200 әскердің тікелей басшыларынан жауап алды. Алайда құрлық әскерлерінің жауапты басшылары өздерінен кеткен 200 солдатты қаруды бізден алмады, бас қолбасшылығы өтіп кетті деп жауап беруден жалтарды. Істің бір анығы марқұм Елнар Түймебаев қайтыс болған жерде сол әскери батальон болған. Ал бұл сотта талқы болып жатқан дүние 200 әскердің барлығы қаруланғанда арнайы журналға емес өздері жасаған ақ қағаз ведомство ретінде пайдаланып қол қойдырып алған. Алайда ведомство жасаған рота командирі Оспанов беріп жоғалтып алғанын айтуда. Бірақ ведомствоға тізім арнайы журналға көшірілген. Ол туралы командир білмейді. Бүгінде марқұм Түймебаевты атып өлтірді деп айыпталып қамауда тұрған Серікбол Мұратқанның адвокаты оқ атылған қарудың Серікболға тиесілі екеніне күмән келтіреді. Елеулеге айтыңызшы, осы қаңтар оқиғасы бойынша әскери бөлімде қандай жағдай болды? Қанша адам осы оқиға Алматыға жолданды? Не себеппен? Соны толық айтып беріңізші. Во время январских событий в городе Талдыкурган, как и на всей территории республики, было введено чрезвычайное положение, в связи с чем были организованы мероприятия по охране и обороне войсковой части города Талдыкурган непосредственно. И часть военнослужащих была направлена для охраны и обороны и усмирения беспорядка в город Алматы. Возможно, мы могли его позже привести. Просто была сверху такая, я как понял, была сверху с управления командующего с нашего или вышестоящего штаба. Но это больше не ко мне вопрос, это к командованию части сейчас будет после меня наступать. Откуда эта команда поступила? Это больше к ним вопрос. Ага. Но, возможно, здесь могли получать оружие где-то. Либо в какой-то другой части. Специально, может, чтобы по пути следования каких-то проблем не было. Я не могу точно сказать, это чисто мое предположение. Түсінікті. Тағы бір сұрақ. Сіз осы құрам кетіп бара жатқан кезде Алматыға қарай Қапшағай қаласына тоқтап, қару алатынын білдіңіз ба сол кезде? Лично я? Нет. Осы кісінің нақты, өйткені бұның берген жауаптарына сәйкес біздің айыптау актісі соған нақты осының жеткізілгені туралы көрсетілген, сол себептен осының жаңағы лауазымды нұсқаулығын алғызуыңызды сұраймын осы кісінің. Осының өкілеттігі болды ма? Болған жоқ. Құрметті сот, ол керек жоқ деп ойлаймын, өйткені оның міндеті әскери жарғыда бекітілген. Ол әскери жарғыда конкретно бапта көрсетілген осындай міндеттер деген. Ол қандай болса да ол бірінші әскери жарғылыққа бағынады. Сонда көрсеткен ол жарғы президенттің... Енді соны көрсетсін онда. Мәнді жарғылықпен бекітілген. Өйткені біз ол құрметті сот тоқтайтыңызшы. Құрметті сот, мен сотқа дейінгі тергеулерге барысында жаңағы войсковой уставное исследование деген бар, жаңағы әскери жарғыны зерттеу. Соны да өткізген жоқ тергеу органы. Неше рет мен қадатайсыз деп соны өткізейік. Каждый адамға, даже мына элементарно нұсқаулық берген және нұсқаулық жүргізген адамға да өткізейік деп. Әркімнің рөлдерін определять етейік деп. А бұлар тек қана Мұратханға жабысты да қалды. Міне осы сөз дұрыс. Ал Мұратханға келген кезде барлық заңның бәрі жұмыс істейді. Ал осындай заң тұлғаларға, осындай тұлғаларға келген кезде лауазымды тұлғалар білмеймін, барлығын шығарып салады. Бізде жақсы құжаттардың бәрі берілген деп отырады. Қарап отырсаңыз, бізде олардың кісілердің айтқаны заң. А біз жақтан негізінде бірдеме деп айтсақ болды, біздікі теріс шығарды. Мен соған таңғалдым. Сот орнына келіңіз. Өтінішті қанағаттандыруды қабыл етті. Куә Моргунов құраушы сұрақтан құжатты сотқа ұсынуыңыз керек. Қалиев Арас Данилович, құрлық әскерлерінің әскери институты взвод командирі. 2022 жылы қаңтар айында 32363 әскери бөлімінде бронтан қызметін бастау лауазымында қызмет атқарды. 18404 әскери бөліміне ешқандай әскери техника бөлінген жоқ.
Бірақ оқтар деп берілді. Бұл менің қызметіме қатысты емес бұл. Жоқ, БКМ арландар бойынша. БКМ арландар олар 18-404 әскери бөлімге берілгенде мен ол жақта жауапты болған жоқ. Мен Алматы қаласында болған. 18-333 әскери бөлімде олар қалып қалған болатын арландар. Қазір полковник Амиров, Төлеген Темирович. Сол кісінің бұйрығымен Алматы қаласына келгеннен кейін 18-404 әскери бөлімінің қарауына берілген. Ол жерде лек жауапшысы майор Нұрғазиев болған 3-ші батальон арнайы мақсаттағы батальонның командирінің техникалық қамтамасыз ету жөніндегі орынбасары. Мен ешқандай қатысым болған жоқ. Осы оқиға болғаннан кейін, уже әскери бөлімге қайтқаннан кейін не байқадыңыз? Осы сіздің қарамағыңыздағы техникаға байланысты. Машиналардың атылғанын байқап, оқтың іздері болды. Одан басқа ұлттық қауіпсіздік комитетінен жауапты тұлғалар келіп, оқтардың қалдықтарын алып кетті. Әскери прокуратурадан келіп, барлық оқтың тиген жерлерін барлығын түсіріп алып кетті. Сонда сіз енді әскери адамсыз ғой. Ажырата аласыз ба? Неменеден атқан, сол не қандай қарудан тиген оқтарды? Қандай қару екенін білмеймін, бірақ 7-62 мм калибрлы оқтардың іздері болды және 5-45 мм әскери оқ. Азаматтық қарудан атты. Азаматтық қарудан атқан іздер болған жоқ. Мен қару қандай екенін айта алмаймын, бірақ 7-62 мм және 5-45 мм оқтардың іздері болды. Мен Алиев Талғат Елбаевич. Мен 27-ші жылы Қазақстан бітімгершілік полкы қойма бастығы лауазымында қызмет еттім. Қанша қару жарақ бердіңіз? 200 жинақ 5-45 автоматын берді. АК-74, АК-74М, АК-74. Ол сол берген қаруларыңыз бәрі атуға жарамды болды ма, арасында жарамсыздар болды ма? Оның бәрі екінші категория, жарамды қару жарақ. Кейін тергеу басталғаннан кейін сізден келіп бір-екі болмаса 3-4 жазылған сандар туралы қару сізге көрсетілді ма? Жазу, мынандай қару дедіңіз ба деп сізге айтылды ма осы тергеуші тарапынан? Мен келіп сұрады, қалай болды, не істедің, сонда жақтар болды, түсініктеме жазып келді. Сюжетте көрсетілген, үшінші нөмірді осындайлар болды ма деп, сіз айтқансыз, жоқ, ондай нөмірді қарулар біз берген жоқпыз дегенсіз. Сол сөзіңізді растайсыз ба? Ол қандай қару? Мен мысалы, ол кезде құжат бойынша мендегі бар қаруларды берген. Ондай қару берілген жоқ негізі. Бізден сұрады ғой, мынандай қару жарақ нөмірі бар ма деп. О, сондай па? Мен өйткені ондай нөмірі менде нөмір болмаған бойынша болса, мен болған жоқ дедім. Басқа сұрақ болды деп айтып ондай қару болған жоқ. Болған жоқ деп айттыңыз. Соны мен сұрап отырмын. Сол басқа сұрақ жоқ. Сеңгірбаев Дәулет Сейдуаевич. 18-404 әскери бөлімі бөлім командирі орынбасары штаб бастығы. 5 қаңтар күні құрама батальон құрамында 200 адам және 3 оперативті топ бригада басқармасы. Оның басқармасында бригада командирінің жаппай оқпен тойтарыс беру орынбасары және 2 офицер басқармадан 200 әскери қызметкер құрама батальон, 2-ші батальон Алматы қаласына жіберілді. 5-ші қаңтар күні. 8-і ма 9-ы ма қайтты олар. Енді қайтып келген кезде сізге сол жақта болған басшы кім болып барды, басшы болып олармен бірге? Подполковник Шілдебаев. Шілдебаев, Шілдебаев. Ол сізге қандай да бір баянат жасады ма? Қалай болғанын, не істегендерін? Келген күні жасаған жоқ. Жоқ, енді вообще одан кейін болған оқиғаның бәрін айтып берді ма деген ғой? Айтып берді. Ауызша түрде ол баянат жасаған жоқ, бірақ ауызша
kısaca kandı da sonu olur da. Sonunda karı kollanğandan turalı aytı mı? Aytı. Kimge kollanğandan? Kimge bir tuğa turalı aytkan yok, bırak karı kollanğandan aytı. Oğuzga Almaty kalasında oldu. 7-ci kantar günü осы бүгінгі қарап отырған оқиға бойынша іс қозғалған бейбіт адамдарға қару пайдалану жайында. Сізге ол туралы баяндалды ма? Сіз именно осы қылмыс ісі бойынша білдіңіз ба олар келгенше? Жоқ, білген жоқ. А келген кезде білдіңіз ба? Білген жоқ. Қай уақытта білдіңіз осы іс туралы? Қозғалған іс туралы? Іс қозғалып, тергеу қызметкерлеріне жеке құрамына тергеу жасаған кезінде. Оның кезінде де толық білген жоқ. Себебі бірінші барлығынан басталды ғой тергеу. Барлық жеке құрамды тергеу бастады. Содан кейін күздің кезінде ме еді? Нақты айта алмаймын қазір уақытын. Ол кезде жоқ түсінікті. 200 әскери қызметкер Алматы қаласында болғанда, яғни 5-те келді. Бұлар 10-ына дейін осында болды. Сол кезде сізде осы жердегі басшылық Шілдебай, оның жағы қасындағы орынбасарлар сізге баяндап отырды ма жағдайлар туралы? Жоқ, себебі олар бұл жеке құрам қолбасшының қарамағына өтіп кетті ғой, бағынысқа. Қолбасшының тапсырмаларын орындады. А техниктің жалпы міндеттерін айта аласыз ба? Кім ол техник деген? Қазір мен нақты жарадан... Жоқ, бізге жалпы түсіндірсеңіз ол да жағы міндеттесінде тікелей емес, нұсқаулық емес, жалпы техник деген кім? Біз соны білгіміз келеді. Техник деген рота командирінің көмекшісі. Бұл айтқанда орынбасары ғой, қару жарақ жөніндегі орынбасары. Рота командирі. Қару жарақ жөніндегі. Иә. Рота техникінің қару жарақ жөніндегі орынбасары. Басты оның тапсырмасы техника мен қару жарағы әрдайым қолданысқа дайын болу керек. Бала 16 жыл 2007-ден бастап, часта ұзақ жыл әскери бөлімде, біз өзіміз әскери әулеттеміз ғой, жұмыс жасау деген қиямет қайым. Оны өзіңіз білесіз. Тем более біздің Қазақстанның жүйесінде әскери бөлімде мемлекеттік органда сот жүйе өте қиын. Бұл характеристикаңызға рахмет, бірақ тондарға жазылған бұл баланың жаңа қамауға алған кездегі, мен өзім де барып шандалықтан сұрадым, сол кезде айтты, ол өзінің авторитетін қолданып отырып, балаларға күш қолданады. Даже сондай баянат та бар. Балтабаевтың, сосын академиктің де баянатында солай көрсетілген. Тондарда осы айыптан ресінде не шатаспасам бар. Пользуясь своим авторитетом, балаларды қорқытып, не то мүмкін, соның негізгісі қамауға алынудың негізгі себебі осы деген. Сіз қалай ойлайсыз? Олай мен мүлдем олай ойламаймын. Қалай ойлайсыз? Олай мен ойламаймын. Ондай жағын мен жаңағы рота батальон командирлерінің баянаттарында я болмаса жазбаша, я болмаса ауызша түрде көрген емеспін. Біріншіден. Иә. Екіншіден естіген емеспін. Мысалы мені беріп отыр. Жеке құрамның жаңағы не рұқсат берсеңіз өз жауабымды айтамын. Жеке құрамнан шағымдар түскен жоқ. Оратқанда жеке құрам осы Мұратхан ана жерде дауыс көтерді. Қарсылық көрсетіп, мына жерде күш жұмсады, мына жерде жаңағыдай болады ғой, заңға қайсы әрекетті жасап деген өз көзімен көрген жоқ, өзім құлағыммен естіген емеспін. Енді мына жерде шандалыққа баянаты мысалы Ақадиевтің, мысалы Мұратхан ұстап алып кетуге алып кетіп бара жатқан кезде, мысалы Мұратхан боқтық сөздерді қосып, сондай бір не ретінде жазылғанда, ол жерде болған жоқ, білген білмеймін ол туралы. Жалпы жазбаша жаңағы осы Серковтың қол астында істейтін. Сіз сұрақ қоймайсыз ба? Жаңағы неде сұрақ қойып жатырмын. Қол астында істейтін кіші құрам болсын, бірге жұмыс қызметтестерінен осы баланың атынан не түскен жоқ, иә? Арыз шағым. Бізге қысым көрсетіп, осындай насихат, осындай болған. Рахмет. КамАЗ машинасының кабинасында люк бар. Ол люк не үшін дайындалған білесіз ба? Нақтыға жауап бере алмаймын. Оның әртүрлі ол жерге пулемет орнатуға болады. Ол жерден шығып қару атуға болады. Ол жерге былай күндері ашып таза ауа кіргізуін пайдалануға болады. Жоқ, енді осындай жауынгерлік жағдайда
Baybap Сыныкы дейді ғой, сол уақытта сол жерден шығып қару қолданып атуға бола ма? Әрине болады, және өз-өзін қорғау керек болатын болса. Қай жерден атсаң да болады, өз-өзін қорғау керек. Жоқ, маған сол нақты сол неден. Сол жер. Мен нақты ол жерде қалай болғанын біле алмаймын да, одан жоқ, мен сізден ол жаққа қай ол жерде қалай болғанын сұрап тұрған жоқпын. Жалпы сол нені қолда сол жақтан шығып атуға бола ма, болмай ма, соны сұрап тұрмын сізден. Қорғану тәртібі болатын болса, әрине болады. Сіз енді білуіңіз керек қой, әскери бөлімнің бастығы болғаннан кейін менің солдаттарым 200 солдат қана осындай болды деп. Енді процесс дегенде мен 200 жауынгерді, біздің жеке әскери қызметкерлерді департамент полиция бастығына, я болмаса департамент ұлттық қауіпсіздік комитетінің департамент бастығына берсем, мен ол жақтың жауаптылығынан акт аламын. Приём передачи ғой, тапсыру алу жағы, иә. Ал қолбасшының қарамы бүткен кезде мен ондай акт жаңа жасамайды. Себебі неге? Мен және менің бригададан барлық жерге барып қолбасшыға барған жоқпыз. Сол кезде қолбасшы кім болды? Генерал майор Күчікбаев. Соның қарамағына бүтті да барлығы. Иә. Умаров Арман Атубекович. Ол кезде мен часть шпион бригадасында. Шайжақ барған жоқ, сапарашақ барған жоқ, бөлімге адам көрген жоқпын өзім. Қару пайдалану, ату, техникадан ату деген бар. Это огневая применение стрельбы с техники, орысша айтқанда. Сол осы сіздердегі 10 КАМАЗ шыққан, сол қалай пайдаланады, соны айтып беріңізші. Ондай нақты ондай жоқ, что прям люктан атып өтеді, терезеден атып өтеді, в любом положении может стрелять. Если на то пошло, княжеское нападение, осы в любом положении атып өтеді. Ол жаңағы есть бот, кустрюльте, есть упражнение, стрельба с борта машин. Вот. Вот можно с борта стрелять, с окна можно стрелять, и смотря... А поверх борта о чем говорит? А поверх борта что это? Тоже может тоже лобово, терезен ашат атайды, кино дадут сюда, атайды. Нападение болса. Осман Берксенов. 18-404 әскери бөлімі, 2-ші десанттық шабуылдаушы батальоны, 6-ші десанттық шабуылдаушы ротасы. Ротасы соның командир міндетін уақытша атқарушы. Мен КАМАЗ-лар келе жатты. Ал мен 7 КАМАЗ болдым. Сол кезде КАМАЗ-лар келіп жатқан кезде мен сол кезде нені көрдім? Асфальтта атып-атып шоқ шығып алды қарқатқан кезде. Бәріміз намазын бастарымыз кіргізіп алды, бірақ қалғаны тоқтап тұрды сол жерде. Одан кейін атыс тоқтады. Біз білеміз бәрі қалғаны әкімшіліктің алдына бүкіл намаздар бір қатарға қойды. Сол кезде бізде екі намаз нелерін үйде атып тастаған ғой, радиаторларын тесіп тастаған. Ол КАМАЗ-лар қалды сол жерде. Содан кейін бастықтар бәрін өзінің направлениелеріне бөліп тастады. Кім қай жағы? Үш рота болып тұр. Бір ротасы акиматтың жанында, екі ротасы жолдың ортасында. Сөйттік, тұрдық, одан кейін жетісі күні алтыс тұрды. Жетісі күні таңертең команда түсіп, мен өзіммен бірге алтыншы рота новый площадьтан старый площадьқа неге кеттік. Айтыңызшы, сол уақытта сіз жаңағы КТК зданиясынан әскерге атты дедіңіз. Ал сол Назарбаев көшесі жағынан атыс болды ма? Қару қолдану болды. Ол жерде тоже кімдер болды? Ішкі істердің техникалары болды. Солар біздікілер бәрі колоннада тұрған кезде тоже біздің техника сияқты арыларда бронирование бар. Солар сол монумент жақтарда адамдарды қолап нетіп жүрді. Именно сол жаққа солардың Назарбаевадан былайынан и осы аралықта үш техника ма жүр. Техника и арттарында нелері бар.
автоматтан чаап болгон солар атып сөз жүрдү эки. Солар кандай атып жүрдү? Силер аттыма или жок сол аны баана күндөргө. Митинге чыккан, митингге чыккандар. А силерге каршы аттыма? Бизге эмне? Биздикилердин баары сөзүндө КАМАЗда туруп сөз жүрдү бир колонада. И олар чисто сол. Мен өзүм лично көрүп эки техника. Одан кийин кайда бардыңыздар? Онуна дейин эмне істедиңиздер? Онуна дейин сотто чат. Кайда? Айттым го, 6-7 күнү бардык неге Новый площадка. Сол жерде экинчи группта сол жерде калдык. 7-сине таңгы 7-ге дейин турдук. 7-си күнү таңгы таңга карай таң 6-да мага команда түшсө, мен өзүм менен бирге 20 адамды алып, неге Старый площадка бардым. Сол жерде онуна дейин сол жерде турдум. Ол кезде Новый площадка вообще болгон жок. Сонда сиз өз берилген аскерий кызматкерлер менен эски мен алаңда болдуңуз го? Жок, жартысы сонда калды. Иә, жок, сиз өзүңүз айтып өзүм мен неге Старый площадка кеттим? 7-си күн таң 6-да. И 10-чу кантарга дейин сонда болду. Сонда болду. Ошол жерде старший бизге попокон кийбей. Биз биринчи барган кезде ошол жакта иш кылып болмок. Ошол экинчи келген кезде иш аскерлер солдаттарды көрдүк. А Арстан арнайы бөлүмчөсү болду му ошол жерде? Он именно кандай нерен болгон билбейм, бирок техникаларды көрдүм, биздин техникалар эмес. Солор эмнети атып жүрдү, и биз келген кезде биз баарыбыз сыртта болуп, содон кийин нени акиматтын ичинде тоже катысы болуп атат. Сол кезде эстиген бар тоже нелер спецназдар сыяктуу ичинде жүрдү. Құрметті көрермен, каналға жазылып, бейнені бөлісе отырыңыздар. Сонымен бірге тәуелсіз журналистиканың дамуы үшін көмек көрсетіп, донат жіберіңіздер. Банк шоттарымызды бейне материалдың соңына және комментке қалдырдық.